Қазақ тілі 3-ші сынып 7-ші бөлім. Су тіршілік көзі. Сабақтың тақырыбы жаға жайда. Сабақтың мақсаты мәтін мазмұны мен кейіпкерлерінің іс-әрекетін нақтылау үшін сұрақтар. Қандай, қай, қашан, қайда, құрастыру және оған жауап беру. Берілген суретке қараймыз. Сұрақтарға жауап береміз. Бірінші сұрақ. Суретте кімдер бейнеленген? Дұрыс. Суретте балалар бейнеленген. Екінші сұрақ. Балалар қай жерде отыр? Дұрыс. Балалар жаға жайда отыр. Бүгінгі сабағымыздың жаңа сөздері. Жағажай, пляж, тұщы, свежий, ашы, горки. Мәтінді түсініп оқы. Сұрақтарға жауап бер. Мен жағажайға барамын. Жағажайда бала көп. Мен жақсы жүземін. Өзеннің суы тұщы, бірақ терең. Сондықтан алысқа бармаймын. Жағажайда шөлдеймін. Әжем сусын қайнатып береді. Әжемнің сусыны дәмді. Бірінші сұрақ. Әлібек қайда барады? Әлібек жағажайға барады. Өзеннің суы қандай? Өзеннің суы тұщы. Үшінші тапсырма. Дұрыс нұсқасын айт. Көп нүктенің орнына дұрыс жауабын қойып айтамыз. Ал енді тексерейік. Әлібек жағажайға барды. Балалар жағажайда жүр. Ол жақсы жүзеді. Өзеннің суы тұщы. Жағажай көркем. Төртінші тапсырма. Тиісті қосымшаларды жаз. Тиісті қосымшалар. Мін, сін, ды, ді, сіңдер, міс, сіздер, сіз. Ал енді тексерейік. Мен жүземін, сен жүзесің, сіз жүзесіз, ол жүзеді. Біз шөлдейміз, сендер шөлдейсіңдер, сіздер шөлдейсіздер, олар шөлдейді. Үйге тапсырма. 91-ші бет, 6-шы тапсырма. Сұрақтарға жауап беріп, диалог құрастырыңдар. Осымен сабағымыз аяқталды.